14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Армысыздар, қадірлі көрермендер. Эфирде Жамбыл облысы әкімдігі денсаулық сақтау басқармасының ұлтсаулығы хабары. Әр ұлттың болашағы ең алдымен жас ұрпағының денсаулығында жатыр. Дені сау жастар ұлттың ең үлкен байлығы, мемлекеттің жарқын болашағының кепілі. Қазіргі қоғамда жастардың денсаулығы мәселесі тек жеке адамның ғана емес, тұтас қоғамның, тіпті бүкіл елдің жауапкершілігін талап ететін маңызды тақырыпқа айналды. Бұл мәселе тек медициналық қана емес, әлеуметтік, психологиялық, мәдени және экономикалық тұрғыдан да қарастырылуы қажет. Қазіргі таңда жастардың денсаулығы мәселесіне қатысты әлемде түрлі зерттеулер мен статистикалық мәліметтер бар. Әсіресе қазіргі жастардың өмір салты мен күнделікті әдеттері ұлттың денсаулығына әсерін тигізіп отырғаны анық. Стресстік жағдайлар, дұрыс тамақтанбау, физикалық белсенділіктің жеткіліксіздігі, ұйқының аздығы, ақпараттық ағындардың ықпалы осылардың бәрі жастардың психикалық және физикалық денсаулығына айтарлықтай салмақ түсіреді. Біздің бүгінгі хабарымыз жастар денсаулығына арналмақшы. Олай болса, студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Олар номер 2-ші қалалық емханасының психолог маманы Гүлзира Бекболатқызы Қалдыбаева, Жанұя медикал центр емханасының акушер-гинекологы Айдана Досымқызы Қайыпова және 7-ші қалалық емханасының Жанұя жоспарлау бөлмесінің дәрігері Роза Есенбайқызы Рысманбетова. Қош келдіңіздер. Гүлзира Бекболатқызы, жалпы сұрағымды алдымен өзіңізден бастамақшымын. Жалпы жастар арасында жастардың түрлі стресстік, депрессиялық жағдайларға ұшырап, түрлі әрекеттерге ұрынып жататын жағдайлар көп болады. Осындай келеңсіздіктер неден басталады, неден орын алады деп ойлайсыз? Былай қарап отырсаңыздар, жасөспірім деген өзінің атында тұр. Жасөспірімдік шақ олардың бойындағы физикалық, әлеуметтік, психикалық өзгерістерге толы кезең болып табылады. Осы кезеңге олар тап болған кезде, олардың бойындағы болып жатқан өзгерістерге, және де бұл менде барлығы дұрыс па, осылай болу керек па деген сияқты түсінбейтін көптеген сұрақтар туындайды. Сонымен қатар репродуктивті денсаулықтар қалыптасып жатқан кезде, менікі дұрыс па, осы дұрыс емес па, жоқ әлде кімнен көмек аламын, кімнен көмек сұраймын деген қиындықтар туындай бастайды ол кезеңде. Көпшілігі осы кезең үшін олардың бойында қысылады, ұялады, сонымен қатар күйзеліске түседі. Осының барлығы балалар үшін өтпелі кезең, оларға өте ауыр тиеді. Осы ауыр тиген жағдайда сіздер маман ретінде өздеріңіздің тұрғылықты, сол жастардың тұрғылықты тіркелген емханасына шақырып, оларға қандай көмектер көрсете аласыздар? Жалпы жұмысты қалай жүргізесіздер жастар? Жалпы біз жасөспірімдерге барлық жастар денсаулық орталықтары ашылған. Бүкіл қала бойынша емханалардың ішінде жастар денсаулық орталықтары бар. Ол орталықтарға өздері сияқты осы жасөспірімдік, яғни 10 жас пен 18-ге дейінгі және 19-дан 29-ға дейінгі жасөспірімдер мен жастар келеді. Ол орталық жасөспірімдерге тегін кеңес беру үшін, олардың бойындағы сұрақтарға көптеген ақпараттар беру үшін біз оларды бірінші ақпаратпен қамтимыз. Нағыз шынайы түсінікті түрде ақпаратпен қамтамасыз етеміз, ар жағында медициналық көмек көрсетеміз. Егер де керек болған жағдай болса, өзге де мамандардың кеңесіне бағыттаймыз. Осындай жұмыстардың барлығы құпия, жалпы тіркелмей, жасырын түрде жүргізіледі ме? Әлде қалай олардың ата-аналарына жүгініп, кәмелеттік жасқа толмағандықтан хабарлана ма? Егер де бала ең алғаш құпия түрінде келеді, қысылады, ұялады, сол себепті құпия түрінде келеді. Бірақ ата-ананың білуі тиіс мәселелерді біз бірінші баланы дайындаймыз, содан кейін барып ата-анасыменен жұмыс жасап, ата-анасына айту міндеттіміз. Егер де бала 16, яғни 18-ге дейінгі бала өз бетінше жаңа медициналық көмек көрсетілетіндей жағдай болса, біз міндетті түрде ата-анасының, яғни заңды өкілінің қасында болғанын, сол кісінің қолдауыменен, сол кісінің жаңағы рұқсат беруіменен медициналық көмек көрсетіледі. Ал жеке сұрақтары бойынша оның барлығы құпия түрінде тегін кеңес беріледі.
Ал қыздар мен қандай жұмыстар жүргізіледі жалпы? Қыздар арасында түрлі проблемалар көп болады енді. Қыздар арасында жаңа айтып отырмыз ғой, репродуктивті денсаулық қалыптасып жатқан кезде көптеген сұрақтар туындайды. Сол себепті біз бірінші репродуктивті денсаулық қандай денсаулық, ол бізге не үшін қажет, және де оған келетін қандай қауіп-қатер бар, олардың алдын алу үшін не істеуіміз керек. Бірінші жеке бас гигиенасынан репродуктивті денсаулықты түсіндіре отырып, жеке бас гигиенасынан бастаймыз. Әр жас ерекшелігіне қараймыз. Егер де өте жасөспірім болатын болса, біз бірінші гигиенадан бастап үйретеміз. Ал жастар келіп жатса, онда біз контрацепция, жалпы ерте жүктілікті алдын алу, жүктілік мәселесі, отбасын жоспарлау тақырыптарында түсіндірмелі жұмыстар жүргіземіз. Сонымен қатар топтық жұмыстар жүргіземіз, алдын алу шаралары, тренингтер, жеке кеңестер, әр маманның, яғни қыз балаға гинеколог дәрігері, ер балалар үшін уролог-андролог дәрігері, сонымен қатар дерматовенеролог дәрігері кеңес береді. Әрине, міндетті түрде психикалық денсаулыққа психологтар кеңес беріп жатады. Осының барлығын сіздер өздеріңіз жүйелеп, ұйымдастырып, барлығы ұйымдастырған түрде жаңағы ұйымдастыра отырып, бала толық қанды ақпаратын алып, өзінің жауабына жаңағы көмек алып кететіндей, медициналық қызметтерменен қоса сұрағына толық ақпарат алып қайтатындай жағдай жасаймыз. Рахмет. Олай болса, хабарымызды бейнероликпен жалғастырсақ. Жылғы 17 мамырдан бастап бізде жастар орталығы, денсаулық орталығы номер 2 қалалық емханада жұмыс жасап келеді. Бұл орталық бізде 10 мен 29 жас аралығындағы жастар мен жасөспірімдердің жастық және тұлғалық ерекшеліктеріне байланысты денсаулығын нығайту барысында жаңағы кешенді медициналық, әлеуметтік, психологиялық көмек көрсететін мекеме болып табылады. Осы қызметтерді жүзеге асыру барысында бізде бұл орталықта акушер-гинеколог, дерматовенеролог, уролог, психолог, әлеуметтік қызметкер және заңгер қызмет атқарады. Негізгі мақсаты топ бұл жерде 10 мен 18 жас аралығында жасөспірімдер және 19 және 29 аралығындағы жастар болып табылады. Негізгі мақсат орталықтың жастар мен жасөспірімдердің денсаулығын сақтау. Аталған орталық бізде еріктілік, қолжетімділік, сенімділік және ізгілік қағидаларына сүйене отырып, жастардың өздерінен туындаған сұрақтарына, яғни сенім телефоны арқылы жауап бере аламыз. Сонымен қатар осы телефонға, сенім телефонына хабарласып, өздерінің сұрақтарына жауабын ала алады. Жастар денсаулық орталығының шығармашылық түрлері бұл жерде жаңағы әлеуметтік сауалнамалар, дөңгелек үстелдер, тренингтер жүргізіледі. Медициналық көмектер акушер, гинеколог, дерматовенеролог, урологтың қызметі, лабораториялық диагностикалық қан және зәр анализдерін тапсыру, ЭКГ тапсыру, сонымен қатар бізде неге психолог және әлеуметтік қызметкер бірінші көмек ретінде заңгердің қызметін ала алады. Жастар денсаулық орталығы мен қызметтес мекемелер бізде орта және жоғары білім беру мекемелері, бұқаралық ақпарат құралдары, сонымен қатар ЖИЦ орталығы және де денсаулық сақтау басқармасы болып табылады. Тегін медициналық қызмет көрсетіледі және де барлық ақпарат құпия түрінде, индивидуалды түрде көмек көрсетіледі. Айдана досыңызы, жалпы репродуктивті денсаулық дегеніміз не екен? Оған қандай физикалық, жалпы моральдық өзгерістер әсер етеді? Негізінде репродуктивті денсаулық дегеніміз бұл жаңағы адамның ұрпақ әкелетін және мүшелерінің функциясының саулығы ғана емес, сонымен қатар жалпы адамның физикалық және де ой жүйесінің де әлеуметтік жағдайының сау болуы. Осы жаңағы репродуктивті денсаулыққа жаңағы түрлі себептер алып келеді ғой, факторлар, иә.
осыған алып келетін факторлардың бірнеше түрін, мысалға, атап өтсем, мысалы, өзімізге байланысты, жаңағы репродуктивті жастағы жастарға байланысты, жыныстық қатынасқа ерте жастан түсу болып табылады, жаңағы жасөспірімдердің жаңағы шылым шегуі, болмаса ішімдікті қабылдауы болып келеді, болмаса ерте жаста жыныстық қатынасқа түсіп, жаңағы жұқпалы ауруларды жұқтыру болып табылады, және де түсік тастау, одан кейін де жыныс гигиенасын сақтамау. Осы себептер жаңағы репродуктивті денсаулықты сақтамаудың жаңағы факторларын алып келеді негізінен. Жалпы сіз өзіңіз гинеколог мамансыз, иә? Яғни осы бойынша сұрақ қояйын деп едім. Қыздар арасында көбінесе жасөспірімдер қыздар арасында көбіне қандай гинекологиялық аурулар кездеседі? Көбіне бізде жаңағы репродуктивті жастағы қыз балалары жаңа факторларға байланысты айтып кеттік қой, жыныстық жолмен берілетін аурулар, жұқпалы аурулар. Осы алып келеді ең бастысы. Бұған жаңағы мерез ауру, жаңағы сифилис дейміз ғой, осы гонорея, одан кейін житс инфекциясы алып келеді. Одан генитальдық герпес, хламидия, одан кейін жаңағы саңырақ құлақтар, қоздырғыштарына пайда болатын ауруларға алып келеді. Жаңағы репродуктивті денсаулықты жаңағы жоспарламағандықтан жаңағы айттық қой, ерте жыныстық қатынасқа түсу деген осының барлығы жаңа гигиена сақталмай ерте жыныстық қатынасқа білместіктен түсіп қойған салдарынан осы жаңағы ауруларға алып келеді. Бұның алып келу жаңағы ауруларға алып келген жағдайда жаңағы арты оның өте қиын болады да. Жасөспірім қыздар мысалға болашақта не күтіп тұрғандарын білмейді. Олар болашақ ана мысалға, иә, отбасын жоспарлау, соған байланысты негізі алдын алу шараларына жаңағы гинеколог дәрігерінен жылына бір мәрте өтіп тұру керек міндетті түрде. Одан кейін салауатты өмір салтын сақтану керек, гигиеналық тазалық керек бірінші орында. Одан кейін жаңағы жыныстық қатынасқа түсердің алдын гинеколог дәрігерінен міндетті түрде кеңес алу керек. Себебі біздің жаңағы болашағымыз осы жастар ғой, отбасын жоспарлап репродуктивті денсаулығымызды түзеуіміз керек міндетті түрде. Ерте жыныстық қатынасқа түсу жасөспірім қыздар үшін қаншалықты зиян? Бұл жаңағы жасөспірімдерге өте зиян. Себебі жаңағы түрлі жыныстық жолмен берілетін жұқпалы ауруларға алып келеді. Оның бізде қазір ең жаңағы талқыланып жатқаны осы житс инфекциясы дейміз, осы мәселе бойынша да өте көп ауруларға шалдығады. Мысалға инфекциялық аурулар, жаңағы бактериялар пайда болады, вирустық инфекциялар пайда болады. Осылардың әсерінен жаңағыдай біздің жасөспірімдерге әсері өте қорқынышты. Дегенмен жастар түрлі жаңа контрацептивтік құралдармен қорғанады, бірақ соны үнемі пайдалана берудің де денсаулыққа зияны бар ма? Әрине, денсаулыққа зияны бар. Себебі біздің жаңағы жастар әлі толыққанды ол бағда жаңағы сақтану жолдарымен таныспағандықтан мысалға, иә, оның организмге әсері болады. Себебі оның түрлері де көп бізде жаңағы контрацептивті заттерін. Таблетка түрінде бар, жаңағы мүшеқап түрінде болуы мүмкін, жаңағыдай инъекциялық түрлерінде болады. Вот соларды қай уақытта қолдану керек, гормондық препараттар бар мысалға, иә, өзінің жүйелері болады қолданатын. Сол бойынша қолдану тәсілін білмесе ол біздің организмге әсері бар. Кейін жаңағы бедеулікке алып келуі мүмкін мысалға. Сосын жаңағы дұрыс жаңағы контрацептивті дұрыс қолданбаған салдарынан инфекциялық ауруларға алып келуі мүмкін. Сол үшін жаңағы жыныстық қатынасқа түспес алдын бірінші гинеколог маманына міндетті түрде кеңес алу керек. Жалпы жыныстық қатынасқа ерте жастан түспеген абзал дегіңіз келеді ғой дәрігер ретінде? Негізі, иә, біздің өйткені жасөспірімдердің организмі әлі ол психологиялық тұрғыдан болсын, жаңағы даму физикалық тұрғыдан болсын, біздің организм әлі ол жаңағы қатынасқа дайын емес организм. Бірінші жаңағы кәмелет жасқа толып, толыққанды өз өзін жаңағы орнына қойып жасөспірім қыздар, иә, содан кейін барып түскен абзал. Түскен кезде де енді ерте жаңағы кеңестер алу керек деген сияқты. Алдын ала дайындықпен бастаған дұрыс. Олай болса назарымызды бейнероликке аударсақ. Қыз баланың өсімталдығы денсаулығы. Қызғалдақ та құлпырған қыз ғұмыр. Бақытты бал дәурен, балғын шақ. Адам өмірінің көктемі. Алғашқы махаббат. Үлбіреген гүл сезім. Әрине, барлығы қызық. Барлығын көргін келеді.
қатар құрбыларыңның алды болғын келеді. Айналадағының барлығының тек саған ғана көңіл аударғанын қалайсың. Ертерек бой жетуге асығасың. Бірақ өмірдің өз заңдылықтары бар. Оны сақтамасаң, ертең опық жегізеді. Қыз ғұмыр әрі нәзік, әрі қысқа. Бұл қыз болып қалыптасқаннан бастап, үйленіп, әйел аталғанға дейінгі уақыт. Бірақ осы уақыттағы сіздің тәртібіңіз, психологияңыз, өмір сүру салтыңыз, келесі әйел болып, сәби сүйіп, бала тәрбиелейтін ұзақ ғұмырыңыздың фундаменті болмақ. Қыз баланың қымбаты мен қимасы, ұяты мен ибасы дейді қазақ мақалы. Кейде қыз балалар жігітінің сүйіспеншілігін жоғалтып алмау үшін барлығына баруға дайын болады. Сүйген қызынан болашақ денсаулығына зиян келтіретін әрекеттер талап ету ол махаббат емес. Шын махаббат бірін-бірі сыйлаудан, құрметтеуден, аялаудан, бір-біріне деген сенімділіктен тұрады. Құрметті жас өспірім қыздар, қазіргі сүйіспеншілік көбіне лап етіп жанып, жылдам сөнетін албырт сезім. Өзін-өзі тану, ересек болуға талпыну. Сіздің үлкен шынайы махаббатыңыз алда. Сол махаббатыңызға ашылмаған гүлдей әдемі, таза болып жетуге тырысыңыз. Сонда сіздің өміріңіз бақытты, махаббатыңыз ғұмырлы болмақ. Сіз ертеңгі бір әулеттің ұрпағын өмірге әкелетін болашақ анасыз. Ол сіздің қасиетті борышыңыз. Осыны ұмытпаңыз. Себебі өмірдің басты мағынасы ұрпақ жалғастыру. Яғни өмірге дені сау сәби әкеліп, тәрбиелі, білімді, мәдениетті бала тәрбиелеу. Ал дені сау сәбиді тек дені сау ана ғана өмірге әкеле алады. Репродуктивті денсаулық дегеніміз қалаған уақытында жоспарланған дені сау нәрестені өмірге әкеле алатын ата-ананың денсаулығы. Роза Есенбайқызы, жалпы жанұяны жоспарлау барысында әйел мен ер адамдардың медициналық тексерулерден өтуі қаншалықты маңызды? Және оның осы медициналық тексерудің болашақ әйел үшін жалпы отбасын құрардың алдында оның денсаулығына әсері қандай болмақ? Жанұя жоспарлауға дайындықты әйел мен ер адам ең алдыменен терапевт, гинеколог, генетик мамандардың кеңесінен бастағаны дұрыс. Бұл жерде бастапқы медициналық тексерулерге электрокардиограмма, жалпы қан есеп талдауы, әйел адамдарға кіші жамбасқа ультрадыбыстық зерттеулер жасату, көрсеткіштер бойынша жыныстық жолмен жұғатын жұқпалы ауруларға тексерілу керек болады. Медициналық зерттеулерде бұл жерде болашақ ата-анасының денсаулығын анықтау, анасының болашақ жүктілікке дайындау, өмірге дені сау сәби әкелу және де жаңағы анасының әрбір жүктілік қалаулы, жоспарлы және басынан бастап босанғанға дейін қауіпсіз болу тиіс. Басынан бастап босанғанға дейін қандай жағдайда қауіпсіз деген баланы жақсы көтеріп, жақсы жүктілік кезінде барлық жаңағы дәрігердің жаңағы тағайындауын орындап, өзін жақсы алып келуге жаңағы мүмкіндіктері жақсы болады. Алдын ала тексеру, жүктілік жанұя жоспарламастан бұрын жаңағы генетик мамандарын, терапевт, акушер, гинеколог мамандармен барлық жаңағы зерттеулердің барлығын тексеріліп, содан кейін жаңағы қауіпсіз баласын өмірге сәбиін дүниеге алып келеді. Содан кейін жоспарлап қана бастаған жөндеріңіз келеді. Ал енді жалпы бұл отбасылар қандай әдеттерді бойға алып, қандай әдеттерден аулақ болған дұрыс жалпы? Өмір сүру салты туралы айтсаңыз. Болашақ ата-аналар жанұя жоспарлауды бастамас бұрын ең алдымен зиянды әдеттерден арылу, күйзелістен арылу керек. Дене салмағының тұрақтылығын сақтауы өте маңызды болып келеді. Зиянды әдеттердің барлығы жаңағы іштегі ұрықтың улануына, ашығуына, болашақ сәбидің ой санасының дамуына кедергісін тигізу қаупі ықтимал болады. Зиянды әдеттердің барлығы ұрықтың улануына, ашығуына, болашақ сәбидің ой санасының дамуына қатерін тигізу ықтимал.
бұл зиянды әдеттерге барлық ішімдіктердің түрлері, темек шегуді бір жола тастау керек, дене шынықтырумен айналысу керек, таза ауада серуендеуді әдетке айландыру, спортпен шұғылдану, дәрі-дәрмектерді дәрігердің тағайындауымен қадағалау, тепе-теңдігі сақталған тиімді тамақтану және респираторлы вирустық инфекциялардың алдын алу болып табылады. Гүлзира Бекболатқызы, жалпы жанұяны жоспарлау дегеніміз не? Жалпы жанұяны жоспарлау дегеніміз ол екі жастың отбасын құруға дайындығы. Біз ана болуға, әке болуға дайынбыз деген шешім қабылдаған кезде жоспарлап, және де қанша ұрпаға келетін жөнде денсаулықтарына аса көңіл бөліп жоспарланатын нәрсе. Оны әрбір отбасы мүшесі білуі керек. Әрине оны әрбір дайындықпен келу керек. Өйткені әрбір жоспарланған бала өмірге дені сау болып келеді. Жоспарланбаған баланы қалай айтамыз? Ол кенеттен болған жоспарланбаған нәрсе болады ғой. Көбіне бірақ жүктілік кезінде ана өзінің денсаулығына ерекше назар аударып, дұрыс тамақтанып, дәрігердің нұсқаулығына жүгініп, баланы өмірге дені сау әкелетіндей жағдай жасау керек. Жастар денсаулығы елдің жарқын болашағының кепілі. Бүгінгі жастардың денсаулығы мен әл-ауқаты, олардың салауатты өмір салтын ұстануы мен білім деңгейі тікелей қоғамның дамуына, ұлттың интеллектуалдық және экономикалық әлеуетіне әсер етеді. Денсаулықты сақтау мен нығайту бұл тек жеке адамның ғана емес, ұлттың ортақ міндеті. Сондықтан жастарға арналған бағдарламалар мен орталықтар, спорттық және медициналық қызметтер олардың денсаулығын қамтамасыз етуге, болашақта қоғамның толыққанды мүшелері болуына жол ашады. Жамбыл телеарнасынан берілетін Жамбыл облыстық денсаулық сақтау басқармасының ұлт саулығы хабары өздеріңізден медицина саласындағы ой-пікірлеріңізді, шешімін таппаған мәселелер жөнінде сұрақтарыңызды, ұсыныс пікірлеріңізді күтеді. Біздің байланыс телефонымыз 45 14 52. Эфирде келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.